893 тұрғын жыл басынан бері мемлекеттен қайтарымсыз грант алған. Жаңа бизнес идеяларын іске асыру үшін солардың қатарында түркістандық Қаршыға Еркінбек қызы да бар. Ерекше бала өсіріп отырған ана осыдан 3 ай бұрын өз тігін шеберханасын ашты. Бүгінде он саусағынан өнер тамған шебер сүйікті ісін дөңгелетіп отыр. Бибарс отыр, балам шыдай тұр, сәл шамал шыдай тұр балам қазір. Қаршыға Еркінбек қызы көп балалы ана, тұңғышы. Бибарс кішкентайынан ерекше. Бүгінде 11 жасқа келген оған 7 жасында аутизм диагнозы қойылған. Денсаулығында одан басқа да ақаулары бар. Сол себепті анасы талай жылдан бері жұмыс істей алмай, соған қарап үйінде отыр. Дегенмен бүгінгі дейін сынаққа сынбай сүйікті хоббиінен бір сәтке алыстаған емес. Егер мен осы тігінмен айналыспағанда мүмкін басқаша болар мейдім деп ойлап қоям, өйткен ерекше баламен үйде отырудың өзде үлкен төзімдікті талап етеді деп жаңа айтып өткенде, әйтеуір бір кәсіппен айналысу керек та, үйде қарап отырмау керек. Осында өзім сияқты ерекше бала тәрбиелеп отқан аналарға үлгі болғым келді біріншіден. Өйткені оларға үміт сыйлағым келді. Бізде осындай жасай аламыз, осындай қоғамға өз үлесімізді қоса аламыз. Біз ерекше баламен тәрбиелеуші ретінде шектеусіз бір шетте қалып қоймауға тырысып, осындай өз қолымыздан іс келетін осындай дәлелдегім келді. Шебер кәсібін осы аядай ғана бөлмеде жүргізіп отыр. Ол үшін қайтарымсыз грант тұтып алған. Мемлекет берген 1,5 миллионға тігін машиналар мен құрал жабдықтарын түгендіпті. Әзірге ұлттық нақыштағы киімдер, жұмсақ ойыншықтар, қыз жасауы сынды тұрмысқа қажетті дүниелерді тігіп жүр. Көздің жауын алар моншақпен көмкерілген түрлі бұйымдар да жасайды. Енді мына қайтарымсыз грантты алғаннан соң мемлекеттің тамаша мүмкіндігі біз сияқты үйде отырған, жаңа жұмыссыз отырған аналар бар. Жаңа курс оқып, және қамқорлық орталығында тігін курсын, айлық курсты оқып, бітіріп алдық, тігіннен сертификат алып алдық. Осымен осындай кәсіп бастауымызға ол да бір септігін тигізді. Айта кетейік, биыл Түркістан облысындағы 1793 азаматқа қайтарымсыз грант беру жоспарлануда. Бүгінгі дейін өңірдегі 900-ге жуық тұрғын мемлекеттен қаржы алып кәсіп бастап отыр. Айдана Дүйсенбаева, Досан Айғанов, Түркістан 24.